Мұның арты жақсылыққа апармайтынын біліп едім. Салмағымыз тым ауыр. Ай! Бәріне ашу кінәлі. Ашу дұшпан деген осы. Ашуға тимеңдер. Ашудың отын тұтатқан оңбас. Сонда да салмақ көп. Құлап барамыз. Онда мына қомағайды лақтыру керек. Не өзі тоймайды, не көзі тоймайды. Ей, ғайбаттамасаңшы. Ренжіме, қомағай. Мына ғайбаттан сақтану керек. Өз бауырыңның етін жегізетін нағыз жауыз осы. Жалқау тірі болғанмен өлгенге сеп, жалқаудан құтыл. Ойлап тұрсам, екеуінікі де дұрыс. Сондықтан екеуің де сау болыңдар. Рамазан жаман қасиеттерден құтылып, рухани асқақтайтын ай.